Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Қазақстан темір жол акционерлік қоғамының президенті Асқар Маминді қабылдады. Кездесуде компанияның қазіргі қызметі мен оның еншілес кәсіпорындары жұмысының тиімділігін арттыру мәселесі қаралды. Нұрсұлтан Назарбаев қазір мемлекетіміз жүзеге асырып жатқан нұрлы жол бағдарламасының маңыздылығына тоқталып, оны орындауда Қазақстан темір жолына үлкен міндеттер жүктеліп отырғанын айтты. Өз кезегінде Асқар Мамин инфрақұрылымдық даму жоспары аясында компания бірқатар ірі жобаларды жүзеге асырып жатыр деді. Компания басшысының айтуынша, батыс өңірдің көлік жүйесін дамыту мақсатында Ақтау теңіз портын кеңейтуге мүмкіндік беретін үш жаңа жүк терминалы бой көтерген. Қазір Боржақты Ерсай темір жол желісі салынып жатыр. Бұдан бөлек Қазақстанды Еуразияның көлік логистика хабына айналдыру мақсатында логистикалық инфрақұрылым салу жұмыстары қарқынды жүруде. Мәселен, Қытай Қазақстан Еуропа бағытында контейнерлік тасымал соңғы 3 жылдың қорытындысы бойынша 15 есеге өседі деп жоспарлануда. Бүгінде Үндістанға транзиттік тасымал ұйымдастыру мәселесі пысықталуда. В связи с тем, что я объявил о создании международного финансового центра в Астане, потребуется Астану сделать открытым небом, особенно для финансовых центров основных, Дубай, Франкфурт, Гонконг. Их самолеты должны свободно летать, и нашей авиации надо к этому готовиться. Освоение средств, выделенных на автомобильные дороги, лучевым способом от Астаны во все стороны. Во-первых, это не просто дороги, они мультипликативно будут влиять на строительные материалы, на технику, на металлы, на бетон и так далее, и так далее. Мы ожидаем, что вот это трудное экономическое время, это действительно станет драйвером развития нашей экономики. И конкуренция есть, и Китайская Народная Республика нас поддерживает, мы включаемся в экономический пояс шелкового пути, этим самым, да, Берлин, все это у тебя. Много сделано в железной дороге с точки зрения подвижного состава, тяги, дорог, самых. Сейчас электрификация идет, он Берлин дурс. Казахстанда, сезон Норвежол, Агдаланас Бонча, Колик Логистики, Инфрахлон, Карканты, Дамжатр. Жана автожол, жана темир жолдар салынып, темир спортын, аужайлардын инфрақұрылымы қайта жаңартудан өткізілді.